Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо толмада Марат Шақсылығұлы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Еңбегі ерен, істері ерлік. Індетпен күресте қапияда қаза болған қос дәрігерге бүгін президент тағайындаған мемлекеттік награда берілді. Халыққа көмек көрсетеміз, соларды қорғап қаламыз деп жүр. Соның алты қатарында Қайрат пен Бигелдинин бауырларым жүрді. Сақтықта қорлық жоқ. Облыста шомылу маусымы басталғалы 8 адам суға кеткен. Суға шомылу кезінде тек қана рұқсат етілген жерлерді таңдаңыздар. Дәрі-дәрмек бағасы жіті бақылауда. Облыстан құрылған арнайы мониторинг тобы бұл жолы Жамбыл, Қарасай, Еңбекші Қазақ ауданында болды. Корона індетпен күресте адам жанына араша түсіп, алдыңғы шепте жүрген ақ халатты абзал жандардың еңбегі өлшеусіз. Өкінішке қарай, олардың бір қатары азаматтық борышын адал атқарып жүріп, індет салдарынан көз жұмды. Марқұмдар қатарында өңірдің денсаулық сақтау саласына өлшеусіз үлес қосқан арда азаматтар да бар. Бүгін марқұм болған қос жетісулық дәрігердің отбасына президент Қасым-Жомарт Тоқаев тағайындаған мемлекеттік награда табысталды. Жәнегі жұмыстағы 70%-ға дейін қашықтықта жұмыс істеу керек. Осы жағдайлардың бәрін сақтау керек. Өзіңізді, денсаулығыңызды, өзіңіздің өміріңізді сақтау үшін керек. Егер осыны тез сақтап, мына вирустың мына шынжырын үзсек, таралуын, сол кезде біз тезірек өзімізді жазыламыз, карантинде уақытында жабылады. Облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Қайратбай Мұхамбетов корона індетпен күрестің алғашқы шебінде жүрді. Өңір тұрғындарын аты жаман дерттен қорғануға шақырып, оның алдын алуда аянбай еңбек етті. Өзгені қорғаймын деп, дерттің уысына өзі түсті. 56 жасқа енді қадам басқан. Қажыманұлы Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау ісінің үздігет. Өмірінің 30 жылын медицина саласына арнады. 2019 жылдың мамырынан ғұмырының соңына дейін Алматы облысының бас мемлекеттік санитар дәрігері қызметін атқарды. Ерен еңбекпен қызметтік борышын атқару кезіндегі жанқиярлығы үшін мемлекет басшысының жоғары мемлекеттік наградасы тағайындалды. Екінші дәрежелі Барыс орденін өңір әкімі марқұм Қайрат Қажыманұлының жары Гүлжан Камилкановаға табыстады. Өмір бақи осы жұмыста жұмыс істеді. Беріліп жұмыс істеді. Қазақстанның түкпір-түкпіріне барып жұмыс істеді. Өзі кетіп қалса да мынандай награда беріп жатқан президентімізге алғысым шексіз. Сонымен қоса Қазақстан Республикасы президентінің нөмір 70-ші жарлығына сәйкес мемлекеттік награда құрмет ордені марқұм Бегалиден Алашбаевтың жары Дамира Нуриддин қызына берілді. Салтанатты табыстау сәтінде амандыға басылы марқұмдарды еске алып, ерліктерін өңірге қосқан өлшеусіз еңбектерін айтты. Біздің елімізге келген жаман эпидемия сонымен бәріміз бірігіп халыққа көмек көрсетеміз, соларды қорғап қаламыз деп жүр. Соның алты қатарында Қайрат пен Бигелдинин бауырларым жүрді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелевич айтты. Қазір соғыстың кезіндегідей алдыңғы қатарда на передовой именно екеуі болды. Екеуі де жабжас. Бегалиден Алашбаев Жамбыл ауданындағы нөмір 28-де 207 әскери бөлімінің медицина қызметінің бастығы, медицина қызметінің капитаны еді. Ол Түркістан облысында Мақтаарал ауданында болған төтенше жағдайдың салдарын жоюға қатысты. Пандемия басталғалы Алматы қаласын дезинфекциялау шараларына қатысып, блокбекеттердегі санитарлық талаптарды сақталуын қадағалады. Өзі қызмет еткен бөлімдегі әскери қызметшілердің денсаулығы Байжонұлының жіті бақылауында еді. Соңында аты жаман дертті өзі жұқтырып, небәрі 36 жасында өмірден озды. Әріптестері оны үлгілі офицер, білікті медицина маманы ретінде таниды. Әмина Құдайберген, Ғабит Қабдырахман, жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорған көгінде сан мәрте әсем ән әуелеткен азамат өмірден озды.
әнші Қазақстанның мәдениет қайраткері Ерлан Стамғазиев 50 жасқа қараған шағында шарық дүниемен қоштасты. Ерлан Өмірәліұлы 1970 жылы Алматы облысының Кеген ауданына қарасты Көппияз ауылында дүниеге келген. Дәстүрлі әнші 1989 жылы Алматыдағы Чайковский атындағы музыка колледжін, 1994 жылы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын тәмамдаған. 1997 жылдан 2012 жылға дейін Алматы облыстық Сүйінбай атындағы филармонияда қызмет етті. Кейін еңбек жолы Темірбек Шүргенов атындағы Ұлттық өнер академиясында жалғасыпты. Ұстаз болды. Өмірі мен өнері өнегелі жан, асыл жар, ардақты әке еді. Жары Шәмші екеуі екі ұл өсірді. Тосынғаза барша жетісулықтармен қазақ елін күйзелтті. Ерлан Өмірәліұлының жарқын бейнесі ел жұртының жадында сақталмақ. Облыстағы ауруханалар вируспен күресті күшейтіп жатыр. Бірі Іле аудандағы денсаулық сақтау мекемесі. Мұнда тапшы кадрлар тартылып, жаңа медициналық аппараттармен толығуда. Жаңа провизорлық бөлімдер ашылып, науқастардың ем алуына барлық жағдай жасалып жатыр. Іле ауданда эпидемиологиялық жағдай тұрақталып келеді. Оған сеп болған Өтеген Батыр кентіндегі аудандық аурухана. Онда 120 орынды провизорлы бөлім ашылды. Ал ғимаратқа іргелес Бано жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесі 130 адамды қабылдауға қауқарлы. Мұнда 8 жасанды тыныс алу аппараты, 4 рентген қондырғысымен 1 компьютерлік томография бар. Біздің ауданда осы пандемия эпидемия басталғалы бері үлкен жаңа жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бізде қазір осы жерде круглосуточно фильтр деген отделение бар, сол жерге науқастар келіп түседі. Солдан ары қарай бізде екі провизорлық отделениеларымыз бар. Екі провизорлық отделениеларымыз, олар 251 койкаға есептелген. Осы қазіргі бүгінгі күнде 251 жаңағы төсек орында бізде 194 адам жатыр. Ауданға қарасты Боралдай ауылындағы аурухана жұмысында айта кету керек. Бұл денсаулық сақтау мекемесі 30 маусымнан бастап вирус шықтырған 280 науқасты қабылдады. Оның 167-сі індеттен құлан таза айыққан. Өкінішке орай 4 адам аты жаман аурудан көз жұмды. Түсірілім тобы дертпен күресіп жатқандармен тілдесуге мүмкіндік алды. Олар денсаулық жағдайымен бөлісті. 4 күн температурам көтеріліп 38-39 түспеді. Иде бәрі процедураны жасадық, парацетамол іштік, аспирин іштік. Күн болмағаннан кейін адамы өзіміз келдік, тексертті, сразу жатқызды, қабылдады. Рахмет, жас қабылдады, сразу рентген түсірді, қан алды, сразу система қойды. Аурухананың провизорлық бөлімі жеке қорғаныс құралдары, дәрілік препараттармен толық жабдықталған. Мұнда екі жақты пневмонияға арналған 4 ИВЛ аппаратымен орталықтандырылған оттекпен қамтамасыз етілген. Қазір бұл бөлімде 54 адам ем-дом қабылдап жатыр. Бастапқы кезде алғашқы апталарда аурулар өте көптеп түсті. Бір күнде 40-50 адамға дейін түскен кездер болды. Қазір мына соңғы аптада кішкене түсіп жатқан науқастардың саны азайды. Сонымен жағдай өте ауыр, науқастар көптеп түскен басында. Олардың саны да азайды қазір. Провизордың орталық болғаннан бері санитарлық норманың барлығы орындалып, шамамыздың келгенінше бәрін бұйрық бойынша жасап қойдық. Аурухана қазір ақхалаттылардың екінші үйіне айналды. Бұл індет күнделікті өмірлерін түбегейлі өзгерткенін айтады. Бірақ олар вируспен күресуді әлі де жалғастырмақ. Жалпы облыстан COVID-19-бен күресу мақсатында 3 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінген. Оның 500 миллионы дәрі-дәрмекке жұмсалса, 2 миллиардпен қордағы 700 миллион теңге қажетті жабдықтармен қамтамасыз етуге жаратылмақ. Мадина Берқызы, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Дәрі-дәрмек бағасы жіті бақылауда. Облыстан құрылған арнайы мониторинг тобы бұл жолы Жамбыл, Қарасай, Еңбекші, Қазақ ауданында болды. Дәріханаларды аралап, бағаларды бағамдап, жағдайды саралап қайтты.
Тумысынан дүрлігуге бейім халық екеніміз рас. Бұл жолда індет басталғалы халық негізді негізсіз әрекетке көшті. Алаңдатқан алдымен медициналық бетперде, енді алғашқы қажеттілік дәрі-дәрмек. Тиісінше оларға сұраныс артқан сайын препараттардың бағасы шарықтап шыға келді. Апта бұрын жасақталған мониторинг тобының мақсаты да сол. Дәрі құнының негізсіз өсуіне жол бермеу, алыпсатарлықпен айналысқандарды құрықтау. Олардың назарына бұл жолы Қаскелең қаласы ілікті. Мегаполис маңындағы аймақта баға саясаты тұрақты, тапшылық байқалмайды. Пандемия кезінде 1000 теңгеден астам сауда жасасам, сал клиент, біз бесплатно доставка жасаймыз. И маска қажып бесплатно таратылып жатырды. Бәрі дәрілер жеткілікті. Ал еңбекші қазақта жағдай керісінше, кіргенінақ дәріхана сөрелерінің босап қалғаны байқалады. Дәл қазіргі шақта халық сабылып іздеп жүрген метрит, аскорбин қышқылы, асперин, парацетамол табылмады. Жауаптылар мұны қоймадағы жетіспеушілікпен түсіндірді. Сұраныс жасадық, жеткізушілерде болмай жатыр деді. Күн сайын аудандағы дәріханаларды аралап шығамыз. Бағаны негізсіз өсірген, қымбаттатқан директор келмеді. Бірақ өздеріңіз көргендей тапшылық бар. Вирусқа қарсы препараттар әлі келмей жатыр. Тапшылық көрінісі Жамбыл ауданында да сезіледі. Жоғарыда айтқан вирусқа қарсы препараттар мұнда да жоқ. Дәріхана басшылығының айтуынша, алдағы демалыс күндері сатылымда болады. Жалпы өңірдегі жағдай тұрақтандыру мақсатында облыстық әкімдікпен тауарлар мен қызметтер сапасын бақылау департаменті және кәсіпкерлер палатасы өзара меморандум жасасқан. Қабжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Еңбекші Қазақ, Қарасай ауданынан. Хабарымызды жалғастырамыз. COVID-19 немесе пневмониямен науқастанғандардың назарына. Ауырдым деп жатып қалмай, қимыл қозғалысты көбейту керек. Бұл өкпенің оттегіге қанығуына сеп. Сергек жүру үшін бір қатар жаттығу жасау қажет. Ал індеттен сауыққандарда салауатты өмір салтын ұстануы тиіс. Иммунитетті күшейту үшін уақытылы тамақтанып, әртүрлі дәрумендерді ішу керек. Жетісулық дәрігерлер осылай кеңес береді. Қолымыз жоғарыда көрсеткенде тыныс аламыз. Төмен қартай түсіргенде тынысты шығарамыз. Келесі жаттығу қолымызды, алақанымызды жаямыз жоғары қаратып, тыныс алған кезде қолымызды артқа қартай келтіреміз, тынысты шығарған кезде қолымызды қайтан өзінің орнына келтіреміз. Осы жаттығуды бірнеше рет қайталаймыз. Әрбір жаттығуды 4 реттен кем емес жасау керек. Қолымызды қабырғаның аяқ жағына қоямыз, қабырға мен бауырды мысалы біткен жерін мынауың жақта қойып тұрмыз. Қолымызды былай жоғары көтерген кезде тынысымызды аламыз, қайтадан орнына келтірген кезде тыныс шығарамыз. Осы жаттығуды да 3-4 рет қайталау керек. Індет дес бермей тұр. Бүгінгі күнге әлемде 14 миллион 700 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 609 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып бақ жатыр. 8 миллион 800 мың адамды айықтырып қатарға қосылды. Осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада. Коронавирус пандемиясымен күресу үшін Германия озық технологияларды қолданып жатыр. Осыдан бір ай бұрын ұялы телефондарға арналған қосымшаны іске қосты. Егер оны қолданушы COVID-19 дертін жұқтырып алса, онымен 15 минуттан аса уақыт қатынаста болған адамның барлығына хабарлама түседі. Денсаулығына төнген қауіп туралы ескертіледі. Бір айда Германияда бұл бағдарламаны 16 миллион адам орнатыпты. Соның арқасында 300-дей тұрғын ауруды жұқтырғаны туралы дер кезінде біле алды. Нәтижесінде олар вирусты өзге адамдарға таратқан жоқ. Францияда ашық аспан астындағы кинотеатр ашылды. Індетке байланысты бұл ел тұрғындары сүйікті бір ермегінен айырылған еді. Алайда киноға құмар қауымның көңілін аулау амалы да табылды. Сена өзенінің жағасында кино экран орнатылып, онда күн сайын классикаға айналған отандық фильмдерді көрсете бастады. Оны көру үшін 38 электр қайықтың бірін алып, экранға жақындау керек. Су бетіне түспей-ақ жағаның өзінде де кино тамашалауға мүмкіндік бар. Бұл үшін онда арнайы орындықтар да орнатылған. Кинотеатрды ұйымдастырушылар бұл фильмдерді көрудің ең қауіпсіз әдісі деп санайды. Ал жергілікті тұрғындар
осындай ерекше жоба жүзеге асқанына өте риза. Бразилияның ең ірі шахары Сан-Паулада коронавирус індеті өршіп тұр. Салдарынан қала тұрғындары мәдени іс-шаралардан тыс қалды. Алайда өнертанушылар осындай қиын кезде жерлестерінің көңілін көтерудің амалын тапты. Қаладағы көлік тұрақтарының бірінде сурет көрмесін ұйымдастырды. Енді жергілікті тұрғындар көліктерінен шықпай, бұл туындыларды тамашалай алады. Ешкіммен жақын қатынаспайды, әрі денсаулығына қатер төнбейді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбай за жетсу телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар. Ақсу ауданында 52 нысан жұмыспен қамтудың жол картасымен қайта жаңартылмақ. Ашықты жобаларды жүзеге асыруға бюджеттен 2 миллиард 148 миллион теңге бөлімді. Аймақта 537 жаңа жұмыс орны ашылып, жұмыспен қамту бөлімі арқылы 268 адам жұмысқа тартылған. Аталмыш жоба аясында Жансүгіров кентіндегі орталық саябақта жөндеуден өтті. Жыл соңына дейін ауыл тұрғындарына қолданысқа беріледі. Бітсе, бұл көрікті жер ақсулықтардың көз қуанышы болады, кешкі серуенге орындарына айналады. Сонымен қатар аудан орталығында Қапал және Қызылағаш аудандарының көше жарықтары ауыстырылды. 14 ауылда шағын футбол алаңдары салынып, ауылдардың іші жолдары орташа жөндеуден өтпек. ДКЗ бойынша бізде ауданда 60 адам жұмыс істеу керек, оның қазір 20-сы жұмыста жүр. 40 адамның по мере необходимости шақыртамыз. Қазір жұмыстары атқарылып отыр. Реконструкция ескерткіш. Ұлы Отан соғысының ескерткішіне. Демонтаж, монтаж ограждения. Бассейнді реттеп отырмыз. Капремонт. И латковый стимул. Арықтарын бәрін ауыстырып, тазылап, железобетонный арық салып отырмыз. Облыста суға шомылу маусымы басталғалы 8 адам суға кеткен, оның 4-і бала. Бұл туралы жергілікті төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері мәлімдеді. Мамандардың айтуынша, тұрғындар ыстық ауа райында судағы оқыс оқиғалардың жиі болатынын естен шығарады. Жалпы Жетісу өңірінде 3 айдында аймақ бар. Олар Алакөл, Балқаш, Қапшағай су қоймасы. Шомылу маусымы басталысымен мұнда елдің түкпір-түкпірінен демалушылар ағылады. Күн сайын 10 мың турист демалады. Сәйкесінше құтқарушылар жұмысы да артады. Олар барынша қауіпсіздікті қамтамасыз етуге тырысады. Судағы өлімнің алдын алу мақсатында жергілікті төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері жадынама таратып, жағажайдағы мұнаралардан бақылайды. Патрульдік тексеріс те жүргізеді. Құрметті Алматы облысы тұрғындары және қонақтары, суға шомылу кезінде тек қана рұқсат етілген жерлерді таңдаңыздар. Құтқару посттары бар, медициналық посттары бар, сондай орындарды да таңдауға тырысыңыздар. Құтқарушылар демалушылар қауіпсіздігімен қатар жағажайдағы тәртіп пен тазалыққа да жауапты. Жалпы мұнда мамырдың бірінен бастап 26 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Олар 350 мың теңгеге жуық айыппұл төлеген. Заң бұзғандардың басым бөлігі ішімдік ішіп және түнгі уақытта суға түскен. Организация безопасности в летний период на крупных водоемах. Қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін облыстағы су объектілерінде 5 құтқарушы стационарлық пункт жұмыс істейді. Ондағы құтқарушылар күн сайын аумақты күзетуге шығады. Маусым басталғаннан бері 20-ға жуық адам құтқарылды. Қауіпсіздік ережелерін сақтамағандықтарынан азаматтардан қауіпсіздік талаптарын барынша сақтауды сұраймыз. Дегенмен жүргізіліп жатқан сақтық шараларына қарамастан өңірде суға кеткендер саны азаймай тұр. Сондықтан төтеншеліктер азаматтарды қауіптің алдын алуға шақырады. Себебі құтқарушылар барлығын бірдей құтқара алмауы мүмкін. Қырағылық танытып, шапшаң қимылдағанымен әр демалушы өз өміріне өзі жауапты екенін ұмытпаған абзал. Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы, Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметі қолдауымен. Назарларыңызға рахмет. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Амандықта жүздескенше.